жазып болдық па? Енді сендерде қызығушылықты ояту үшін біз білесіңдер күнделікті комикс әдісін қолданамыз, иә? Комикс анимациялық әрі мультфильмдік әдіс тәсілдер ретінде енді сендерге суреттер көрсетіліп тұр. Бірінші және екінші сурет. Осы суретке қарап, сендер тақырыпты ашуларың керексіңдер. Не көріп тұрсыңдар? Мен анимациясын көріп тұрмын. Иә. Мына плакатта өздерің осы тақырып бойынша комикстік жанрда макет құрастырасыңдар, иә? Постер жасайсыңдар. Өз қиялдарға байланысты комикстік, мультфильмдік, анимациялық әртүрлі жанрларда келгендер. Ал бастайық. Осы жалпы сабақ бойынша қолданған комикс әдісімен жасалған суреттерімізді алты сурет, сонда жеті ретімен. Яғни бірінші тақырыптың қай бөлігі, екіншісі қай бөлігі, үшіншісі қай бөлігі, сонымен алты бөлікке бөлінген сурет. Соны тез бір қатарға қосып шығасыңдар. Ал кеттік жұмысымызға.